әкімдігіне қаланы көркейту үшін дизайнер болудың қажеті жоқ. Миы болып, ақылмен жұмыс істесе жеткілікті. Теңіз сияқты қолда бар алтынды қадірлемей, теріс шешімдер қабылдап, қателер жіберіп жатыр. Бүгін сол қателерді көрсетіп, қалай дұрыс болатынын айтып, және өзім ақтауға арнап жоба жасаймын. Біріншіден, жағалауда мүлде көлеңке жоқ. Есесіне грек-рим стиліне аянышты пародия, әлде антикалық стилге қазақша оюды жабыстыра салса, қазақша бола қалады деген ойдасыздар ма? Еш функциясы жоқ пластик пальмалар. Бұл да басқа елге еліктеу. Біз қайталаудан басқа бірдеңе білеміз ба? Миларын қоспай жұмыс істейтіндеріне тағы бір дәлел ол мынау әктелген бордюрлар. Бордюрлар мен жол бойындағы талдар Ұлы Отан соғыс кезінде не үшін әктелген? Түнде біздің танкілер мен БТР-лар жарықтарын өшіріп, неміс ұшақтарынан жасырынып жүру үшін 7 километр жағалауда көлеңке жоқ. Менің ұсынысым екі қабатты жеңіл алаңы бар конструкция орнату. Жардан суға секіріп, адамдар өліп те жатыр. Менің ұсынысым терең жерде киіз үй формасында клубтар, ашық зона, үйшіктер орнату. Бұл жобаға қаражат жоқ десеңіз, Ақтаудағы Париж Триумф арка көшірмесі қанша тұрады? Бұл жерде брусчатка, орындық, шам орнатып, серуендеуді меңзеп тұр. Бірақ орналасқан жері айналмалы жолдың ортасы. Ол жерге жету үшін жаяу жүргінші жоқ. Болуы да мүмкін емес.